тұрғындарға травматикалық қаруды сақтауға және сатып алуға тыйым салынды тиісті заң осы жылдың сәуір айында қабылданды содан бері қару дүкендерінде травматикалық және газды травматикалық тапаншылар аса эгида және стражник сатылмай жатыр приобретать сейчас может их только охранная фирма травматикалық қаруды қазір тегі заңды тұлғалар яғни күзет фирмаларына ғана сатамыз онда да қолдарында қару алуға рұқсат беретін құжат болуы тиіс олар негізінен стражник тапаншасын алады облыстық ішкі істер департаменті қару айналымын лицензиялау және қадағалау бөлімінің басшысы жасұлан жалғасбаевтың айтуынша қазір елдің қолында бір мың елу екі бірлік травматикалық қару бар бұл тіркелгендері ғана айналымда қанша заңсыз қару жүрген ешкім білмейді ішкі істер министрлігі енді тіркелмегендерін жаппай сатып алу науқанын жүргізбекші келесі жылы азаматтардың травматикалық қаруды сатып алу бойынша акция өткізуді жоспарлап отырмыз полиция қызметкерлері сондай қару сақталатын бөлмеге дабыл құрылғысын орнату керектігін еске салат. азаматтық қару иелеріне қарудың және олардың патрулдың сақталуын қамтамасыз ету бойынша қосымша талаптар енгізілді яғни ағымдағы жылдың бірінші 90 дейін адыс қару сақталатын бөлмесіне күзет сигналцлық жүйесін орнату қажет қару елері оны тіркеу және қайта тіркеу тәртібінде ұмытпау керек жыл басынан бері азаматты қаруды қайта тіркеу уақытынан кешіккен 200 ден астам адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды гүлвира сейтенова қанат бетов тәулік